Мабуслер тутулган шарайтлер инсанын эм ичтимай акларына боза, эм де сагылык ве яшайышына телеке кетире. Крым СОС тешкилаты Кырымда якаланган 119 сиясий мабуснын тутулуу шарайтлери акында теткик нетижелерин тагдим этти. Жумат тешкилат векиллеринин маалыматына көре, Кырым Русия тарапынан запт этилгенинден бери 139 киши сиясий себепlerden такып этили. Талел нетижелеринде мабуслеринин аклары систематик шекилде бозулганы, виатта Русия канунлары riayet etilmegeni qayd etili dey Крым СОС координаторы Денис Савченко. Сабык сиясий мабуслер Исмаил Рамазанов, Эдем Бекиров. Олар насыл шарайтлерде тутулганны ве насыл азапларга угратылганны тариф еттилер. Кожного разу, коли я щось намагався якось захистити свої права, і кожного разу вони фактично мене заносили в мою кімнату і там били. Це було декілька разів, я навіть приблизно не пам'ятаю, але точно десь 5 разів вони мене заводили, виводили. Врешті-решт я не зміг навіть не те, щоб казати, щось вимагати. Я навіть з трудом тоді дихати почав, розумієте? Вони відбили мої нирки, да, і там дійсно на той момент я не знаю, якою повинна бути людина, щоб перенести це. Але, на щастя для мене, я це пережив. В каких условиях содержатся там сегодня заключенные, это уму непостижимо. Брать первые этажи, полуподвальные этажи, там на стенах плесень, и течет вода. Из-за того, что конденсат большой, течет вода. Условия гигиенических условий говорить вообще ничего не приходится, потому что вот эти еще площадки Советского Союза, туалетные площадки, они этим пользуются. Ставьте, какая там антисанитария. Окон в зимнее время, вот такое время, при таких морозах, конечно, это жесть там находиться. Оттуда там развивается и туберкулез, и все остальные заболевания. Люди физически не выдерживают там. Это нечеловеческие условия. Авропа бірлігі ярдымы иле азырланған эсабатта 17 сабық сиясий мабуснын тутулу шарайтлері вес шымда псханеде тутулған 18 сиясий мабус тариф еткені кірсетілген. Крым СОСта қайдеткенлеріне көре бұл эсабат Украина акимиетіне Кырым ишгалден құртаралмасы әрекетлерінде адвокация оларақ ярдым етер. Украина президентінің Кырымдаки дайми темсілжісінің муавина Тамила Ташева айтқанына көре, ишгалжилер сиясий мабуслерге қаршы япқан жинайетлеріні Кырым прокуратурасы қайдеті ве жинай давалар башлаткан. Азырланган эсабатны январь айында кечирилежек. Авропа шурасынан парламент ассамблеясынан январь сессиясында сеслендирилмеси үчүн Украин делегациясына бермеге азырланалар. Однозначно можу сказати, що і на засіданнях Організації Об'єднаних Націй, тобто різних форумах Організації Об'єднаних Націй, і на засіданнях Парламентської асамблеї Ради Європи, і в ОБСЄ питання утримання, в тому числі утримання політичних в'язнів, воно піднімається на високий рівень. За буквально кілька днів, в січні буде засідання Парламентської асамблеї Ради Європи, і ми зі свого боку готові той звіт, який зараз підготовлений громадською організацією Крим СОС, передати до української делегації. Русияның Женеберби махкемесінде алуштада тутулып Хизбут Тахрирге алакасы бар деп терроризмде кабатланган Кырым татарларынын давасы чечебесинде гызлы шаатына соргудан кечиргенлер Руслан Нагаев, Эльдар Кантемиров, Ленур Халилов ve Руслан Месутовны 2019 сенесі июнь айында туткан эдилер. Эпсына терроризм ve Русияда акимиетни күчнен запт этмейин тулубында кабатлайлар. Ишгалжилер Озана Исметов олаrak таныткан гызлы шаатына соргудан кечирди. Онун сөздерине көре, якаланган Кырым
татарлар бірчоқ кере Мисутовнан evinde топлашып, ислам дini hakkında yasak etilgen kitaplar okuganlar, lakin nasıl kitaplar ve ular ne hakkında olganını tarif etip olamagan. Prokurorlardan suallerine İsmetov tez ve açık aydın cevaplar bergen, lakin advokatlardan suallerine cevap bergeni vaqt kıyınlangan ve işgalciler hazırlagan tezkerelerinin kullanmağa tırışkan. В одном из моментов, когда был задан вопрос, я так понимаю, свидетель не знал, как ответить, и слышно было, как он перелистывает листы. То есть, и, скорее всего, он перелистывал протокол своего допроса и просто зачитывал оттуда вот слово в слово те сведения, которые он давал еще на стадии следствия. Видно было, когда задавал вопросы прокурору, он прям вот слово в слово отвечал из протокола своего допроса. То есть Русияда стратегия 18 әрекетінен фааллер тұтылды. Олар Туневын Ленинград вилаятынан Мурина шері соқақларына шығып тұтылған ве махкем етілген Қырым татарларға қол тұтмақ үшін бір кішілік наразылықлар кешірділер. Фааллер язывлы шиярларнен турайды, ама бұны полиция қадимлері бегенмеген. Оқу қорыжыларының фікіріне көре пикет іштіракшілері коронавирус сыңырлануларыны бозған. Фааллерні тұтып, полиция бөліклеріне алып кеттілер. Яқыланғанлар арасында Илья Ткаченко, Ольга Смирнова, Владимир Шипицын, Дмитрий Негодин, Ильяс Эшреф, Алексей Лейн. Асан Мумджины есе экстремизмге қаршылық көстеров мерkezіне алып кеткенлер, соңра есе махкемеге. Оны сонки кечірген пикеті үшін дегелде кечкен сенемайсының 18-інде кечірілген пикет үшін махкем етежеклер. О вақыт пикет іштіракшілері Санкт-Петербургтаки Сахаров мейданына шыққан еділер. 6 кіші Қырым татар милли байрақларынен тұрып, Қырымның тамыр халқы тақып етілмесіні тоқтатмаға талап еткен еділер. Мумджиден ғайры акциянын дигер іштіракшілеріне 30 бенер рубле пара жазасы белгіленген еді. Бір кішіге 40 саатлық мечбури ишлер. Туневін тұтылған эпс акция іштіракшілері азат етілді. Асан Мумджиге қаршы махкеме февральның 15-інде кечірілмелі. Согласно новому закону, каждый человек стоял в отдельном месте. То есть это не были попеременные пикеты. Мы переходили с места на место, полиция это видела. Тем не менее нас задержали, не знаю уж почему указанию и зачем, скорее всего по указанию сотрудников ЦП. Санкт-Петербург ве Москвадаки фааллер стратегия 18 әрекетіні тешкіл етіп, айынан 18-ші күні соқақларға язывлы плакат ве байрақларынан шығып пикетлер кешірелер. Өз наразылықларынан олар жематшылыққа işgal етілген Қырымда олған ақызылықларыны білдірелер. ОБСЕ миссиясы işgal етілген Қырым сыңырында болуыны арттырған. Бұны ОБСЕ елбашысы олған Исвечия тышышлері назиры Н. Линде хабер етті. Оның сөздеріне көре ОБСЕ миссиясы доздоғыры олмасы да Қырымда олған вазиетіні незарет етмекте. Це включає моніторинг діяльності, яка відбувається на пункті пропуску Чонгар, а також на східному пункті пропуску Каланчак. Останнім часом ОБСЄ посилила свою присутність в Херсонському регіоні для того, щоб відстежувати події, які відбуваються в окупованому Криму. Представники місій також розмовляли з людьми, які проживають в Криму, Херсоні, Києві та Львові. Украина тышышлері назиры Дмитро Кулеба хабер еткеніне көре Украинада ОБСЕ-нің махсус мониторинг миссиясы Қырымда олған вазиетіні дистанцион шеклінде мониторинг еті башламалы. Чүнки анда инсан ақларының бағлы вазиет күн-күнден бетерлешмекте. Бұне бәрібер Исвечияны Қырым платформасына қошылмаға чағырды. Ми зараз знаходимося на стадії розсилки офіційних запрошень для лідерів інших держав для участі в саміті Кримської платформи. Тому, поки ми не зберемо список офіційних підтверджень, я не буду коментувати конкретні країни, які вже погодилися брати участь безпосередньо в саміті. Але можу вам сказати, що та робота, яку ми проводимо з усіма країнами, з роз'яснення цілої Кримської платформи, її формату, демонструє, що ця ініціатива здобуває дедалі більшу підтримку.
Құрамның шымалында кенеде ава булашуы қайд етілді. Мұны ишгалчыларынан гидрометик меркезі кечкен айынан мониторингін ачықлар екен хабар етті. Эрмени базарда авада кукурт диоксиді, гидроген оксиді, азот диоксиді ве хлор гидрогені қайд етілген. Авана құрам шымалында ұлған шыркетлер булаштыра. Бұл сырада Эрмени базар жыбарында ерлешкен Крымский титан заводыдыр. 2018 сенесі август айында бұл завод аванан кутлеви булашмасына себепчі олған еді. Заводнан екшілік топлаған голінден химияви мадделер бұвланы башланды. Обақы тонлар же инсан, янықларнен хастаханеге түшті бір чоқ инсан евлерінден тахлие етілген еді. Танклар колоннасы yolunda olgan шейіні баса. Танк тыртырлары тұбынде барышық сакинлер вефат еті. Арбелер есе чевре четті олған евлер ве әжеле ярдым арабаларыны атешке тұтты. Яраланғанларыны өлдірейділер. Обақыт 1990 сенесі январынан 19-20 күнлері ең азындан 130 ерлі сакин вефат етті. 600-дан зияде кіші яраланды. Окын олған вақияларыны қанлы январь вақиялары деп адландырдылар. Дағлы Қарабақта башланған тартышмалар сон Бакуда кутлеви наразылықлар башланды. Инсанлар коммунистик фырқасы истифаға yollanılmasını талап етті. Советлер бірлігінің баш кәтібі ise Михаил Горбачев Азербайжанда февкуледе вазиет илан етті. Анда Москва ве Ленинградтан арбелерні yolладылар. Гемелер Жұмхуриетні деңізден блок еткені вақыт 50 бинглік группировка инсанларны дағытмаға азырланайды. Мы имеем дело с борьбой за независимость, за реализацию суверенных прав народа. И эта борьба началась давно, более 100 лет назад. В те времена, когда еще была Российская империя, в азербайджанском народе пробудилась эта идея самоопределения. Наряду был кризис идеологической парадигмы, и партийное руководство вместо того, чтобы, перестроиться, достойно искать ответы на вызовы времени, оно решило переключиться на систему жестких, чудовищных репрессий. Москва ise уйдырмаларына тарқатмаға тұрышты. Санки Дерсін ислам радикалларына қарышы женкалы барыла ве эрмені иалесі қорчалана. Горбачевнан уйдырмаларына ғарып мемлекетлері де инанды. Анда январь айында олған өлдіровлеріні біле тағбих етмеділер. 9 айдан инсанларыны тарқатмаға авали еткен Горбачев Нобель мукафатынан барыштырыжы лауреаты oldu. Вот эти двойные стандарты, которые правят миром, они способствуют провоцированию, новому и новому провоцированию событий в мировом международном масштабе. До тех пор, пока люди не поймут, что независимо от религиозных, национальных, политических пристрастий, нужно только одно – чтобы торжествовало международное право. Шуюллары бұңа бензеген вақиялар Гурджистан, Латвия ве Литванияда да олып кечті. Москва о вақыт мұстақыл олмаға істеген жұмхуриетлеріні өз незареті алтында қалдырмаға тұрышты. Дүния жымачылығы есе жезаланмаған зұлым, ер вақыт текрарланғанны аңламақ керектір. Владислав Стужук, Заман, АТР. Кечкен күн девамында Украинада 3939 COVID-19 хастасы қайд етілді. 15.000 инсан түзелген. 177 кіші хасталық ағырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Яңа хасталанғанлардан ең чоқ сайысы Киев, Одесса, Запорожье, Харьков ве Черкасы вилетлерінде қайд етілген. Сағлық назир Максим Степанов Украинада Русияда yapılған ПЛР тестлері қоланылған аққында малюматыны рет етті. Я вам наведу цифри про тести, які закуповуються, в тому числі закуповувалися Міністерством охорони здоров'я по країнах-виробників. Це Китайська Народна Республіка, Сполучені Штати Америки, Корея, Польща, Німеччина, Велика Британія, Франція, Австрія, Канада, Чехія, Туреччина, Сінгапур. Як ви бачите, Російської Федерації тут немає. Наголошую, що закупівля більшості на сьогоднішній день, більшості кількості ПЛР-тестів здійснюється в українського виробника, українські генетичні технології. Та за державним замовленням, так і приватними лабораторіями для використання.
Ишгал етілген Қырымда яңа 292 коронавирус хастасы белгіленген, ақиярда 100 хаста қайд етілген. Бұл пандемия башлағанынан берлі ең yüksek көстергіштір. Ишгал желерінің малыматына көре кечкен күн девамында 13 кіші хасталық ақырлашмасы нәтижесінде вефат еткен. Пандемия башлағанынан берлі 1006 кіші коронавирус құрбаны олған. Кечкен күндевамында ООО саланында бір кере атышкес режимі бозылған. Русия незаретінде олған жын кеверлер водяной жеварында граната атыжы ве бұйық калибрлы құршын атыжы құланған. Украина майжилері арасында ғайыплар yok. Украина истихбаратының малыматына көре ишгалжилер өз позицияларына құветлештірмеге девам ете. З початку січня через неконтрольовані Україною ділянки кордону з Росії на тимчасово окуповану територію у Донецькій та Луганській областях доставлено залізничним транспортом понад 22 тисячі тонн пального. Автомобільним транспортом завозилися вантажі із військовим майном та безпілотні літальні апарати «Орлан-10». Крім того, під виглядом так званої гуманітарної допомоги від російських волонтерських організацій продовжується постачання окупаційним підрозділам матеріальних засобів військового призначення, у тому числі елементи тактичного спорядження, лазерні прилади спостереження та цілевказання.